Су тасқынан зардап шеккен Теріскейдегі Қызылжар ауданының тұрғындарына шілденің 15-не дейін өтемақы толық төленеді. Тұрғындардың өтініші мамырдың 26-сына дейін қабылданады. Заң бойынша құрылыс жүргізуге рұқсат жоқ азаматтарға өтемақы берілмейді. Естеріңізге сала кетейік, Есіл өзені арнасынан асып, аудандағы 10-нан астам ауылға жайылған еді. 135 үйді су басқан болатын. Ал Қарағанды облысында су тасқынынан келген шығын көлемі 160 миллион теңге. Бұл қаржының 148 миллионы облыстық қазынадан бөлінсе, қалғаны аудандық бюджеттен беріледі. Көктемнің алғашқы айында өңірдегі 5 бірдей ауданда төтенше жағдай жарияланған еді. Қызылсу 22 елді мекендегі 140 үйді шайған. Үй-күйсіз жүргендердің есепшотына барлығы 19 миллион теңге жиналса, соның 6 миллионы қайырымдылық шараларына жұмсалған.